Түркістан облысының Қазығұрт ауданында тәулігіне 15 тонна 60 түрлі шұжық өндіретін кәсіпорын жұмыс істейді. Сиыр, жылқы және тауық етінен шұжық өнімдерін шығаратын зауыт 2009 жылы іске қосылған. Осы уақыт аралығында компания өзін жоғары сапалы, өте дәмді тауар өндіруші ретінде көрсете білді. Қазір серіктестіктің тауарлары нарықта үлкен сұранысқа ие. Цех германиялық озық технологиямен жабдықталған. Бір ерекшелігі мұнда жұмыс істейтін 400 қызметкердің барлығы жергілікті ауыл тұрғындары. Олар автоматтандырылған жүйемен жұмыс істейтін заманауи қондырғылардың тілін меңгеріп алған. Біз осылай варионный, копченый колбасаларды шығарамыз. Әрқайсы әртүрлі варионный докторский бар, копченыйдан президент бар, әрқайсының өзінің грамдары бар. Осы шприцтан шығыватқан колбаса өнімдерін палочкаға салып, Aslında kumeşke veriyem. O kereşke veriyordu. Cumhurumuz özümüzde onaydı. Dayım bolgan kibir önümder birden korapka salınıp arnay salkındatılgan koymağa jöneltiledi. Al endi biri mınanday arnay aparattın kumekmen küydürülüp ıstalat. Munda tek şujuk önümderi gan emes, jılkı men tauk etinen ıstalgan önümder de şıgarılat. Дайын өнім негізінен еліміздің ішкі нарығына жөнелтілгенмен, соңғы кездер көршілес республикалардан, оның ішінде Ресейдің қызығушылығы басым дейді мамандар. Бұл шұжықтарды осы өзіміздің Шымкент қаласы, Түркістан қаласы, Нұр-Сұлтан қаласы, Алматы қалаларында сатамыз. Россияны Новосибирск қаласына шығарып жатырмыз экспортқа. Біздің өндірісіміз халал, сондықтан шикізатты біз 20-25%-ға дейін ірі қара малдың өзіміз өңдейміз. Кәсіпорын тек шұжық шығарумен ғана шектелмейді. Мал бордақылап, ет өндірумен де айналысады. Ферманың 1200 басқа арналған өз мал бордақылау алаңы бар. Онда қазір 800 бас бұқа байлануда. Алтай байланған ірі қараның еті сойыс алаңы арқылы шұжық цехына жөнелтіледі. Сондай-ақ серіктестік меншігінде жем шөп дайындайтын 250 гектар жер бар. Өткен жылы серіктестік 2 миллиард 95 миллион теңгенің өнімін шығарған.